Мағжан ақындардың ақыны бүгін алаш арысы туған қасиетті Қызылжар өңірінде республикалық Мағжан оқулары бастау алды. Жыр додасына еліміздің әр өңірінен жиылған 50-ден астам ұл-қыз қатысып жатыр. Толығырақ келесі бейнематериалда. Мағжанды бір тұтатын сансыз өлең жырларын жатқа білетін жаз дарындар жиылған шараның салтанатты ашылуына облыс әкімінің орынбасары Руслан Әлшев қатысты. Ол үміткерлерге байқау алдында сәттілік тіледі. Оқушылар, ұстаздар, Қазақтан ұлы ақыны Мағжан Жұмабаевтың отаны киелі жерге қош келдіңіздер. Мағжан оқуына арналған салтанатты шараның ашылуымен баршаңызды құттықтаймын. Бүгінгі байқауға қатысушыларға сәттілік, шабыт, жеңіс тілеймін. Жалпы байқау үш кезеңнен тұрады. Олар өлең менің шолпаным, айым күнім, толқын мен толқын сырласым, ақында бір бала ғой, айға ұмытылған деп аталады. Алғашында сайыскерлер ақын жырларын жатқа оқу керек болса, екіншісінде Мағжанның шығармалары бойынша жүргізілген зерттеулер, үшіншісі жаз дарындардың ақынға деген өз туындыларын орындау болып табылады. Осы үш шараға біздің байтақ еліміздің әрбір түкпір-түкпірінен оқушылар жиналып отыр. Республикалық кезең Мағжан оқуларының өткізіліп жатыр. Әрине де Мағжан Жұмабаевтың орны өте бөлек деп айтуға болады. Өйткені ол ұлы ақындарының бірі болып табылады. Жүзден жүйрік, жаңағы мыңнан тұлпар болып шыққан публицистердің бірі болып табылады. Бір кірген соң қақпанға қалар бұрынғы еркелік. Ойланбай барып ұрынып, өкінген аз ба, ертелік. Сайыстың шымылдығын Талдықорған қаласынан келген 14 жасар Аңсар Дәулетбеков ашты. Ол бұған дейінде мәнерлеп оқудан бір қатар жарыстарға қатысып, жүлделі орындардан көрініпті. Аңсар Мағжанның 50-ге жуық өлеңін жатқа біледі екен. Соның бірі «Сағындым» атты туындыны бар жан тәнімен оқып, мәнісін қазылар мен көрерменнің жүрегіне жеткізді. Ең бірінші қалалық оқу жарысы болды. Сол жерде бірінші орын алдым. Ол жерде менде тек қана 20 өлеңмен қатыстым. Екіншісінде облыстыққа өттім, мен оған өте қатты қуанышты болдым, бірақ республикалық жарысқа өтіп кетем деп ешқашан ойламадым. Облыстықтан да бірінші орын алдым, және міне Алла бұйыртып енді республикалық жарысқа келіп отырмын. Айта кетейік, байқау соңында барлық сайыскерлерге мадақтамалар мен бағалы сыйлықтар табысталады. Дана Сәлімқызы, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.